Өз жалғасын табады. Құрметті ағайын, бүгінгі мерекелі шара Жаңа жыл баршамызға құтты болсын. Жаңа жыл жаңа табыс, жаңа бақыт әкелсін. Келген Саяжан, дақпақ айтады ғой. Жаңа жылдарыңызбен. Жұрттың бәріне. Отырады, үйдің қасына түсесің. Қайсың? Жаңа жылыңмен. Отыр, кеттік. Отыр, отыр қазір. Ана жерде түсесің. Тұра тұршы, тұра тұршы, мен подарка істеп алайыншы. Тоқтама, тоқтама. Бермеңдерші. Ұзын көшеге шығамыз. Дақпақ айт, дақпақ. Қалай шығамыз, қалай? А? Я мына көшені былай айналып шық, тоқтама. Айтшы, дақпақ айтасың ба, подарка алып. Жаңа жылдарыңызбен. Дақпақ айтайын деп отыр. Ha, дақпақ айтайын деп жатыр. Ал, айт, айт. Бәрі айтып жатыр ғой. Бар, келіңіздер, фотоға түсіп алайық бұл жерге бір. Аяз ата мен Арша қарды алып. Кім? Ауылға келіп, түйе мінген Аяз атаны көрдік. Бұғының орнына.